Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгін ары қарай мультимедиа технология мен құралдарын ары қарай жалғастырамыз. Кешегі алдыңғы тақырыпта біз негізгі мультимедиа дегеніміз не, мультимедианың технологиялары, құралдарына қысқаша тоқталып, арасындағы байланысты көрсеткен болатынбыз. Бүгінгі дәрісімізде қарастыратын сұрағымыз ол білім берудегі 3D модельдер, көлемдік басып шығару құралдары. 3D анимация модельдеу соңғы жылдары кез қарқынмен дамып келеді, өздеріңіз білесіздер. Білім және өнердің жаңа саласы, кино, мультипликация, рекламалық роликтер дайындауда, әртүрлі презентация жасауларда, сәулет өнері, инженерия саласында және одан да басқа салаларда қолданыста. Мектеп бағдарламасында 3D баспа түрлері шығару құралдары информатика пәнінде қарастырылады. Жалпы үш қатпарлы модельдеуді мектеп бағдарламасында біз математика пәнінде Декарт координаттар жүйесін өткен кезде қарастырамыз, иә? Информатикада SketchUp бағдарламасын қолданады. Бейнелеуде біз модельдеп мүсіндеуді меңгереміз. Алғашқы қадамдары осы мектеп қабырғасында біз меңгереміз. Жалпы 3D модельді жасау бірнеше кезеңдерде жүзеге асырылады. Ол модельдеу немесе модель геометриясын құру, нысанды текстуралау, жарық және жоғары нүктелерді анықтау, 3D изоляция немесе редейринг и постпродакшн. Модельдеу үшін арнайы алгоритмнен өтеміз, ол тек бірден жасалатын үрдіс емес, өздеріңіз көріп отырғандай, 5 қадамнан өтеміз. Жалпы біздің Құдайберген Жұбанов университетінде біліп отырсаңыздар, 3D модельдеу зертханасы бар. Біздің осы кафедрадағы IT мамандықтары, сонымен қатар педагогикалық бағытта информатика, математика информатика, физика информатика мамандықтары, информатика мамандығы осы жерде лабораториялық зерттеу жұмыстарын жүргізеді, сонымен қатар үйірмеге де қатысатында үйірме өнімдері келтіріліп отыр. Өздеріңіз көріп отырғандай, яғни 3D модельдеуге арналған бірнеше бағдарламалар бар. Blender, иә, көріп отырсаңыздар, Autodesk, AutoCAD, үлкен көлемді уже құрылыс мамандығына жақын келген сол салада оқитын мамандар мына соңғы екі пән программаларды меңгереді. Қарапайымнан күрделі қарай жүреміз. Жалпы қарап отырсаңыздар, мына көрсетіліп отырған бағдарламалардың көпшілігі енді меңгересіздер. Кейбіреулері мектеп қабырғасында сіздер жобалар сайысында конкурстарға қатысқан кезде жоба дайындаған боларсыздар. Blender бұл модельдеу, мүсіндеу, анимация, имитациялы көрсету, кейінгі өңдеу мен дыбыспен бейне өңдеуді, түйіндерді қолданып композициялауды қамтайтын 3D компьютерлік графиксін жасауға арналған кәсіби ақысыз бағдарламалық жасақтама. Қазіргі уақытта ол 3D редакторлардың арасында өте танымал. SketchUp салыстырмалы түрде қарапайым үш өлшемші объектілерді, ғимараттарды, жиһаздарды, интерьерлерді модельдеуге арналған бағдарлама. Мектепте SketchUp-ты өтесіңдер, осы бағдарламада бірталай жобалар жасап, жобалар сайысына мектеп оқушылары сонымен қатар студенттер де қатысып жүр. AutoCAD Company бұл модельдеуге және текстураға арналған кросс-платформалы CAD бағдарламалық жасақтамасы. Келесі бағдарлама ол Canvas, кеңістіктің 3D моделін бірнеше минут ішінде дәл масштабқа құруға мүмкіндік береді. Мен мұнарада видеоға сілтемеге қалдырып отырым. Осы сілтемеге өтіп, ағылшын тілінде қарап көрулеріңізге, танысуларыңызға болады. Қазір технология дамыған сайын программалардың да ауқымды қолданысқа ие болып, жан-жақты дамытылған түрлері шығып жатыр.
Трикад жалпыға қолжетімді параметрлі кад жүйесі, қатты денелерді геометриялық моделдеудің негізгі шекараны бейнелеу принципі болып табылады. Сонымен қатар осы екінші сұрағымыз бізде 3D баспалар, я принтерлер. Ол бұл бөлшекті қабат-қабат басып шығару әдісін қолданатын сандық басқарылатын станок. Қазіргі мектеп информатика кабинеті не, тек қана компьютермен емес, сонымен қатар робототехника кабинеттері ашылып сол жерде 3D принтермен де жабдықталды. Ал кейбір мектептерде STEM кабинеттері, STEM оқытуға арналған кабинеттер бар. Олар да осы 3D принтермен жабдықталған. Мына суретте біздің университеттегі, яғни зертханада қолданып жүрген принтерлердің түрлерін келтіріп отырмын сіздерге. Жалпы 3D басып шығару бұл қосымшаның белгілі бір процесс, яғни компьютерлік модель негізінде барлық қатты материалдан бұйымдарды қабат-қабат құру, макетінің үш өлшемді моделі 3D принтерде іске қосылады. Бұл қолайлы материалдан қабат-қабат бойынша нақты орналасу қабатын құрайды. Сондай-ақ аддитивті құру, 3D прототиптеу, тікелей санды құру және өсу деп те атайды. Сонымен қатар балалар, студенттер, үйірмеге қатысатын оқушылар менен студенттеріміз сандық бағдарламалық басқару көмегімен лазерлі қоюлау мен кесуді ұйымдастыруда Core Laser бағдарламасында меңгереді. Осы ненің 3D баспаның көмегімен жасақталған арада бірнеше өнімдер келтіріліп отыр. Бұл зертханаларда заманауи программалық техникалармен жабдықталған, өздеріңіз көріп отырсаңыз да, медицинадағы масканың дайындау үлгісі, манағы көрсетілген 3D принтерлердің түрлері келтіріліп отыр. Бұл жерде жабдықтың басқарудың бағдарламалық аспектілері, кесу, нақыштау, моделін құру үшін редакторлар мен жабдық функционалын басқару бағдарламаларын меңгереді. Назарларыңызға рахмет. Бекіту ретінде бірнеше сұрақтар келтіріліп отыр.